Жаңа Қазақстан сөз тіркесі трендке айналып, халық арасында жаппай қолданысқа еніп кетті. Алайда жаңа Қазақстанды құр сөзбен жаңғыртып, құра алмайтынымыз анық. Оған нақты іс керек, шұғыл халықшыл шешімді талап етеді. Ең бірінші инфляция, баға деңгейі, экономикалық өсу қарқыны, ұлттық табыс, жалпы ішкі өнім және жұмыссыздықтың өзгеруін қамтитын макроэкономиканы жандандыру маңызды. Дамыған елдердің тәжірибесіне қарасақ, шағын және орта бизнестің дамуында банктер шешуші рөл атқарады. TakeProfit.org биржалық порталында әлем елдеріндегі банктердің пайыздық мөлшері туралы ақпаратты табуға болады. Дерек көздерінде Қазақстан ұлттық банкі жылдық орташа пайыз мөлшері 16.75%-мен 159 елдің ішінде 143-ші болып тұр екенбіз. Әлемнің озық елдерін саралайтын болсақ, Кореяда 3.5, Қытайда 3.65, Германия 3.75, Англияда 4.25% деңгейінде белгіленген. Шетелдердегі қаржылық институттар шағын және орта бизнестің дамуына мүдделілік танытып, бизнес жобаларды көптеп қаржыландырып жатады. Енді өзімізбен деңгейлес посткеңестік елдерге келетін болсақ, Өзбекстан ұлттық банкінің пайыздық мөлшері 14% құраса, Қырғызстанда 13, Тәжікстанда 10, ал Әзербайжанда 9% деңгейінде. Тынық мұхитының оңтүстік батыс бөлігінде шағын аралдарда орналасқан Фиджидегі банктік пайыздық мөлшері 0.25% құраса, Камбоджада 0.88% екен. Сонда жерінің асты байлыққа тұнған Қазақстан халқы кредитті 16.75% мөлшерінде неге алады? Бұған не себеп? Сарапшылардың айтуынша, пайыздық мөлшерлеменің жоғары болуы нарықтағы тауарлар мен қызмет бағасының негізсіз өсуіне әкеп соғады. Олай болса, елдегі қымбатшылыққа банктерде тікелей жауапты деген сөз. 2023 жылдың 19 сәуірінде мемлекет басшысы үкіметтің кеңейтілген кеңесінде соңғы 15 жылда азық-түлік бағасын бұрын соңды болмаған өсуін көріп отырмыз деп сынаған еді. Әрине, бұған үкіметпен бірге екінші деңгейлі банктерде жауапты екендігі анық. Қазақстан Республикасы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің мәліметтеріне сүйенсек, ВТБ банк пен Береке банк акционерлік қоғамы жылдық пайыздық ставкасы іс жүзінде 21.5% құрайды, банк Центр Кредит 23.6%, Еуразиялық банк 23.7%, Каспи банк 24.4%, Хоум Кредит банк 28.5% көлемінде кредит береді. Бұған банктердің сақтандыру және тағы да басқа міндеттерін қосыңыз. Сонда тұтынушылар кредитті 4-5 жылға рәсімдеген жағдайда банкке қарызды 2-3 есе қосып қайтарады. Бұл дегеніңіз халықты қанаумен тең. Шын мәнінде ұлттық банктің жылына 56%-дан аспауы керек деген шектеуі халықшыл шешім емес. Бұл керісінше халықты тығырыққа тірейтін шешім. Соның салдарынан ипотекалық және автокредиттер 25%-ға дейін, ал қарапайым адамдар алып жатқан кепілсіз тұтынушылық кредит 56%-ға дейін көтеріп, халықты белшесінен қарызға батырып отыр. Ел арасында мемлекет кредитті кешіреді екен деген әңгіме желдей есіп жүр. Неге? Өйткені кредитін төлей алмай отырған адамдар саны көп, өте көп. Мемлекеттік кредиттік бюро акционерлік қоғамының 2023 жылдың сәуір айында жүргізген статистикасына сай 7,5 миллион қазақстандықтың қарызы өтелмеген. Бұл елдегі экономикалық белсенді халықтың 77%-ын құрайды. Елдің 1,5 миллион тұрғыны несие бойынша төлемді 90 және одан да көп күнге кешіктіріп төлеген. Бұл ойлантатын мәселе. Құрметті Әлихан Асханұлы, жалпы елдің жаппай кредитке батқан туралы мәселе біз үшін де, сіз үшін де жаңалық емес әрине. Бұл проблема бәрімізге белгілі. Бірақ проблеманы білу, айту, талқылау ендігі жеткіліксіз. Оны шешу керек және бұл мәселені кейінге сырып, кешеуілдете беруге болмайды. Біз әлем елдерінің қаржылық экономикалық мүмкіндіктерін зерделей келе, Қазақстан ұлттық банкінде жылдық пайыз мөлшерін, яғни базалық ставканы төмендетуді ұсынамыз. Айналып келгенде, бұл халықтың басым көпшілігінің тұрмыстық жағдайын оңалтудың нақты қадамы болар еді. Сонымен қатар, экономикалық белсенділігі жоғары жас азаматтардың қаржылық құқықтық сауаттылығын арттыру бағытында үкімет тарапынан тиісті бағдарламаларды дайындап, жаңа жобаларды жасау аса қажет. Шағын және орта кәсіпкерлік, оның ішінде ауыл шаруашылығы саласын несиелендірудің оңтайлы жолдарын қарастыруды ұсынамыз.